Армысыздар көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда 90 жыл бойы қоқыстан өнім шығаратын бірде-бір зауыт салынбаған. Қоған белсенлері тұрмысты қалдықтар демалыс орындарында қаланың ішінде қоршаған ортағы зиян келтіріп, шашылып жататын айтады. Қолайсыз ауа райының салдарынан жолдар жабылып, адамдар эвакуацияланды. Соңғы бір ай ішінде 66 авариялық құтқару жұмыстары жүргізіліп, 200-ден астам адам құтқарылды. Мамандар құбылмалы ауа райы әлі де сақталатын айтады. Шахарымызда Абай атындағы мектеп-гимназияда әкелердің бала тәрбиесіндегі рөлі талқыланды. Жиын еркін форматта ұйымдастырылды. Қарағандыда 90 жыл бойы қоқыстан өнім шығаратын бірде-бір зауыт салынбаған. Біздегі бар зауытын өзі өнімдерін толық өндемейді. Сұрыптап жартылай өндеп өзге өнірлерге шетелге жібереді. Ал тұрмысты қалдықтар демалыс орындарында қаланың ішінде қоршаған ортағы зиян келтіріп шашылып жатады. Дамыған елдерден ау қоқыстан алтынға пара-пар дүниесі жол тұрғызады, үй салады. Пайдалы өнімдер шығарады. Ал бізде тұрмыстық қалдықтар көшеде далада шашылып жатады. Адамдарға жүгірген аң, ұшқан құстың өмір сүруіне кедергі келтіреді. Экологиялық мәселе туғызады. Халықтың экологиялық түсінігі төмен, ал билік зауыт салуды жоспарлап отырған жоқ. Экологтардың пікірінше, Қарағандыда көктем жазда көшеде демалыс орындарында тауып алып үйілген қалдықтардың иісі маңайдалып кетеді. Силофан пакеттері өзен көлдерге түссе, су жәндіктеріне қиындық туғызады. Құрылыс және тұрмыс қалдықтары жан жануарға қоршаған ортаға көп зиян келтіреді. Шыны пластик шөлмектер далалық өртті жиі туындатады. Тұрғындарда экологиялық мәдениет қалыптаспаған. Тұрмыстық қалдықтарды көшеге тастай салады. Егер осы өңдейтін өнімдерді халықтан қымбаттау бағаға сатып алса, қаламызды ластамас едік, дейді экобелсенді Сәкен Келдібаев. Бет пакеттің түйіршігіне бәрінен сондай құдықтың қақпақтарын жасап жатыр. Оның бәрін біз шетелден сатып алып жатырмыз. Енді ол толықтай жаппаса да біздің 20-30% сол сатып алған өнімнің жартысын жапса да онда бізге қаншама пайда болар еді деген. Қарағандыда Горкомтранс компаниясы қатты қалдықтардың 10 түрін өңдейді. Қағаз, целлофан пакет, шыны, пластик, қаңылтыр шөлмектерді сұрыптап, тазалап және жартылай өңдеп, отандық және көп өнімді Ресейге өткізеді. Қала әкімдігі биыл тиісті орындарға қоқыс салатын контейнерлер алып қойғызып жатыр. Техникалар жайлап жаңартып жатырмыз. Жұмыскерлер де жетіспейді. Үкіметтен субсидия еш көмек жоқ. Бір жылдық жалпы шығынымыз 1 миллиард 800 миллион теңге. Кейде тіпті кірістен гөрі шығынға батамыз, дейді Горкомтранс кәсіпорнының директоры. Сейчас вы знаете же, цены растут, инфляция на общемировой тенденции. Қазір баға өсіп жатыр. Әлемдік дағдарыс. Әрине, өнімді өзімізде өндіру үшін бірнеше миллион доллар керек. Тариф те арзан. Қоқыс тасып, өңдеу өзін өзі ақтамайды. Біздің жоспарымыз зор. Кәсіби мамандарымыз да бар. Бірақ бәрі қаржыға келіп тіреледі. Сала мамандардың пікірінше, Қарағандыда құрылыс қалдықтарының полигоны да жоқ. Тұрғындар құрылыс қалдықтарын көрінген елеусіз жерге апарып төге салады. Ол үшін жергілікті әкімдік жобасын жасап, құзырлы органдарға тапсыру керек. Әзірге әкімдік ондай жобаларды қарастырмапты. Бүгінгі Қарағанды облысының қоршаған ортаны қорғау жөніндегі іс-шаралар жоспарына сәйкес 24-25 жылдары облыстық бюджеттен соттау жүйесі қарастырылған 6 қатты тұрмыс қалдықтарға арналған полигондар құрылысы жоспарланып отыр. Ол Балқаш, Қарағанды, Теміртау қалаларында және Абай, Бұқаржау, Шет аудандарында. Бүгінгі күні Қарағанды облысы бойынша құрылыс қалдықтарын сақтайтын полигон жоқ. Және қатты тұрмыс қалдықтарды өңдейтін зауыт құрылысы қазір уақытта жоспарланбаған. Швеция көрші елдердің қоқысын сатып алып, одан электр энергиясын өндіріп отыр. Жапондар мен немістер де барлық шығарған өнімдері экологиялық талаптарға сай болу керек. Үйіндегі қоқыстардың өзі әр түсті пакеттерге жиналып, тиісті орындарға жеткізіледі. Балабақша мектептен бастап экологиялық пәндер оқытылады. Адамдар қоршаған ортан өздері бұзбаса екен, дейді экологтар. Жаңабек Нар, Досжан Төлеутай, Айнар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ботағарадағы жарылыстан зардап шеккен отбасылар уақытша баспанаға орналасты. Аудан әкімі Абылай Сұлтанғали үйдің жай күйімен танысып, тұрғындармен тілдесіп қайтты. Бастысы мынау, қазір кіріп айтқандар, уақытша көңіл өздеріңізден шықса болды.
Еске сала кетсек, жантүршігерлік оқиға 30-шы қаңтарға қараған түні сағат 12-ден аса болды. Екі қабатты пәтерде газ баллоны жарылып, үй ортасынан опырылып түскен. Екі адам қаза тапты, бесеуі зардап шекті. Қазір екі адам жан сақтау бөлімінде жатыр. Жағдайлары өте ауыр деп бағаланған. Ал бір баланың жағдайы тұрақты, бөлімшеге ауыстырылды. Жалпы 12 пәтерлі үйде барлығы 46 тұрғын бар. Соның 35-і үйлерінде болған. Алдын ала болжам бойынша 27 литрлік пропан газы техникалық қауіпсіздікті сақтамау салдарынан жарылған. Қазір кентте жергілікті сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Зардап шеккендерге келтірілген залалды бағалау жөнінде арнайы комиссия құрылды. Сарапшылардың қатысуымен опырылған үй тексеріліп жатыр. Аудан басшылығы тұрғындарды уақытша баспанамен қамтамасыз етуде. Әкімдік қызметкерлері мен еріктілер жеке заттарды жеткізумен көмектесті. 12 отбасының ішінде біреуі уақытша үйден бас тартқан. Аудан әкімі Абылай Сұлтанғали тұрғындарды барынша жұбатуға тырысты. Одан кейін жамаушылық болмасын. Енді өткенге өкінбеу керек. Алла тағаламыз бір нәрсесін сонымен әкетеді дейді ғой. Енді сіздің шаңырағыңызда осы ең сол сонымен кетсін өзі бүкіл жамаушылық. Облыс әкімдігі өңір тұрғындарына хабарлама жасады. Көпқабатты тұрғын үйде газ баллонын көрсеңіз, тұрғын үй инспекциясы бөліміне немесе 112 нөміріне қоңырау шалуды сұрайды. Ал газдың шығып кетуіне байланысты авариялық жағдайлар туындаған кезде 104, 101 немесе 112 телефондары бойынша хабарласуға болады. Айта кетсек, екі қабаттан жоғары тұрғын үйлерде газ баллондарына тыйым салынады. Аталмыш ережені бұзғандарға 7 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл қарастырылған. Тағы да қайталанған жағдайда 10 айлық есеп көрсеткіш ол дегеніміз 36920 теңгені құрайды. Ажырқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Республикалық маңызы бар автожолдардың 13 учаскесінде 76 рет автокөлік қозғалысы тоқтатылды. Өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте қаңтар айындағы ауа райының жол жағдайына қалай әсер еткені туралы айтылды. Соңғы рет өткен жұмада, яғни 26 қаңтар күні Алматы-Екатеринбург автожолы жабылды. Бұл жолғы себеп ауа-райының қолайсыздығы емес, жаппай апаттың болуы. 17 көлік соқтығысқан оқиға барысында қуанышқа орай зардап шеккендер болмады. Төтенше жағдайлардың алдын алу үшін жолдар бірнеше рет жабылып, адамдар эвакуацияланып жылыту пункттеріне жеткізілді. Айта кетейік, соңғы бір ай аралығында ауа-райының қолайсыздығына байланысты облыстық маңызы бар 8 учаскеде 43 рет көліктің барлық түрлері бойынша қозғалыс тоқтатылған. Облыс жолдары, төтенше жағдайлар күштері, жол полициясы және жол ұйымдарының күшімен 66 авариялық құтқару жұмыстары, 9 іздестіру құтқару жұмыстары жүргізіліп, оның барысында 259 адам құтқарылды. Оның ішінде 36 бала, 2606 адам. Оның ішінде 267 адам балалар қардан эвакуацияланды. 122 бірлік техника дрифтингтен шығарылды. Жергілікті билікпен бірлесе отырып 1324 адам, оның ішінде 150 бала жылыту орталықтарында орналастырылды. Бұдан бөлек Қарағанды, Сарань, Қарқаралы және Шет аудандарында төтенше жағдайда электр қуаты үзіліп, барлығы 9000-нан астам абонент қуатсыз қалды. Қазіргі уақытта тоқ көзі қайта қалпына келтірілді. Айта кетейік, тұрғындарды ескерту мақсатында ауа райының нашарлауы және жолдардағы көлік қозғалысының шектелуі туралы 80 SMS хабарлама жіберіліп, күн сайын 1 миллионнан астам абонентке жеткен. Дәрмен мобильді қосымшасы арқылы төтенше жағдайлардың алдын алу туралы 47 ақпарат жарияланды. Облыстағы 13 радиостанцияда халықты хабардар ету үшін 21 радиоарналарды тыңдау жүргізілді. Төтенше жағдайларды жою штабының жұмысы жалғасуда. Сенім телефондары жұмыс атқарылуда. Жолдың жабылу себептеріне нөлдік көріну, тұман, қар аралас жаңбыр мен көктайғақтың болуы жатады. Төтеншеліктер азаматтарға хабарламаларды мұқият бақылауға және қолайсыз ауа райы кезінде елді мекендерден кетпеуге шақырады. Айта кетейік, Қарағанды облысында тағы да дауылды ескерту жарияланды. Синоптиктердің мәліметінше өңірімізде қарлы боран және күшті жел күтілуде. Ақбота Қаскенова, Айнар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ішкі істер органдарының есебінде құқық бұзушылық пен қылмыс жасаған 120 мың адам тұр. Республикада тұрмыс жедел алдын алу іс-шарасы аяқталды. Тәртіп сақшылары берекесіз отбасыларды аралап, түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Қорытынды қандай?
Өмірі ішіндікке тәуелді, ал бала шағасы өз бетімен осындай берекесіз отбасылар саны аз емес. Учаскілік инспекторлар есепте тұрған азаматтардың мекен жайларына барып, жағдайларын көрді. Рейд барысында алкогольді ішімдікке салынған адамдармен түсіндіру жұмыстар жүргізілді. Жалпы тұрмыстық жанжалға қатысты 4000-нан астам хабарлама келіп түскен. Іс жүзінде барлық дерек бойынша кінәлілер заңда көзделген жауапкершілікке тартылды. Әкімшілік қамауға алынған адамдар да жоқ емес. Бүгінгі таңда жалпы ішкі істер органдарының есебінде құқық бұзушылық пен қылмыс жасаған 120 мың адам тұр. Олардың барлығы аталған іс-шара барысында тұрғылықты мекенжайлары бойынша тексерілді. Бақылау барысында белгіленген шектеулерді бұзған 1500 адам анықталды. Сот шешімі бойынша алкоголизммен ауыратын 206 адам наркологиялық ұйымдарға мәжбүрлеп емдеуге жатқызылды. Жүктелген міндеттерін қасақана жалдарғаны үшін сотталған 101 адамға қатысты жазасын өтеуден шартты түрде мерзімнен бұрын босатудың күшін жою туралы соттарға ұсынымдар жіберілді. Оның ішінде 34 шартты түрде мерзімнен бұрын босаған адам бас бостандығынан айыру орындарына қайтарылды. Іс-шараның мақсаты қылмыстық жағдайды жақсарту, мас күйіндегі ауыр және аса ауыр қылмыстарды болдырмау, отбасылық және тұрмыстық қатынастар саласындағы келеңсіздіктердің алдын алуға негізделген. Ішкі істер министрлігі тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алуға ерекше назар аударады. Полиция жұмысының сервистік моделі шеңберінде зорлық-зомбылық туралы әрбір өтініш пен хабарлама бойынша құқықтық шаралар қабылданады. Әрбір заңға бағынатын азамат үшін біз сервистік полиция, ал құқық бұзушылар үшін жазалаушы орган екенімізді қоғам түсінуі керек. Біздің басты міндетіміз жазаның бұлтартпастығы, қағидатын қамтамасыз ету. Сондай-ақ жедел алдын алу шарасы барысында соттардың шешімімен қорғау нұсқамасын бұзған үшін 557 агрессор, мінез құлыққа қойылған ерекше талаптарды орындамаған 531 құқық бұзушы қамауға алынды. Өз балаларын тәрбиелеу бойынша міндеттемелерге салғырт қараған 8000 ата-ана есепке қойылды. Оның ішінде 1000-нан астамы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ата-ана құқығынан айыру бойынша 200 материал кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі комиссияға жолданған. Хабарымызды жалғастырамыз. Бұқар жырау даңғылы 90 жылдық тарихы бар қаламыздың көрнекті көшелерінің бірі. Тарихы өткен ғасырдан бастау алатын даңғылға 1992 жылы Көмекей әулиенің есімі берілген. Солтүстік батысқа қарай 8 жолмен қиылысатын көше туралы Айдар Амангелді жалғастырады. Бұқар жырау даңғылы 1938 жылдан бастап құрыла бастаған. Содан бері 86 жыл бойы қолданыста. Аубаста Сталин даңғылы болып ашылып, кейін 1961 жылы Советский болып өзгертілді. Ал тәуелсіздік алғаннан кейін 1992 жылы көшеге Бұқар жырау есімі берілген еді. Үлкен Бұқпа өзенін кесіп өтетін көше соғысқа дейінгі жылдары Қарағанды темір жол торабы мен кірме жолдардың дамуына, жаңа қаланың жерін игеруге байланысты қалыптасқан. Оның бойына 5 және 9 қабатты үйлер салынып, олардың бірінші қабаттарында сауда, қоғамдық тамақтану, тұрмыс қажетін өтеу кәсіпорындары ашылып, жұмыс жасап тұр. Біз тұрған мына көшенің атауы қандай? Бұқар жырау. Ол Бұқар жырау қашан аталды білесіз? Бұқар жырау қашан атағанын білмеймін, ертеректе бірталай жыл болды, 10 жыл, 20 жыл. Или қай жылы не алдық біздер? Егемендік 91-де, может, 91-де ме болды? Сіз сәл қалды, бұл көше Бұқар жырау 1992 жылы аталды. Ал оған дейін қандай аталғанын білесіз? Оған дейін білмеймін. Мен ол жақта көшіп келген батыстан. Расскажите, пожалуйста, вот эта улица как называется? Это проспект Бұқар жырау. В каком году переименован? Знаете, Бұқар жырау? Предполагаю, что в 90-е, возможно, раньше. Точно не знаю. Ага. А до этого как назывался? Знаете? 40-летие чего-то. 40-летие, не помню. Точно название не помню. А вы знаете, как вот этот проспект называется? Называется проспект Бұқар жырау. А до этого как назывался? Проспект Советский. А до Советского? Не знаю, не могу сказать. А когда переименован на Бұқар жырау, знаете? Лет 20 тому назад, я так думаю. Расскажите, пожалуйста, вот этот проспект как называется? Бұқар жырау? А до этого как назывался? Не знаю, я не местный человек.
Айтып өтіңізші, мына проспект қалай аталады? Бұқаржау проспекті. Ол қашан Бұқаржау болып аталды? Ой, Бұқаржау болып аталғаны, қазір я вспомню. Сейчас. 2000 жылдар ғой деймін. А оған дейін қалай аталды? Проспект Советский болды. Скажите, пожалуйста, вот этот проспект как называется? Ой, я не знаю, с моей кудука. Да, мы смотрим. Вот этот проспект не знаете? Нет, не знаю. Ұзындығы 7 шақырымға жететін Бұқаржау даңғылының бойында Шахтер стадионы, кеншілер мәдениет сарайы, Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театры, Абай атындағы кітапхана, Қарағанды қаласының орталық саябағы, сондай-ақ сауда орталықтары, Нүркен Әбдіров атындағы спорт кешені, Нүркен Әбдіров ескерткіші және де кеншілер даңғы монумент орналасқан. Айдар Амангелді, Досжан Төлеутай, Дастан Шанин. Бірінші қарағанда телеарнасы. Шахарымызда Абай атындағы мектеп-гимназияда әкелердің бала тәрбиесіндегі рөлі талқыланды. Қатысушылар ретінде мектеп оқушыларының әкелері шақыртылған. Жиын еркін форматта ұйымдастырылды. Ержігіт ел жұртының панасында атты жобаның мақсаты адамның жан дүниесінен сүзіліп шыққан құндылықтарға толы оқиғалармен және өмірлік тәжірибесімен бөлісу арқылы тыңдарман қауымға ой салу. Әкелер кеңесінің жұмысын кеңінен насихаттау арқылы олардың бала тәрбиесіндегі жауапкершілігін арттыруды мақсат еткен шараның бағдарламасы таныстырылды. Дайындалған бейнесюжет бойынша кездесу қонақтары әкенің қоғамда отбасындағы орнын дәріптеді. Кютокс формат деген, ол құндылық жөнді сөйлеу деген сөз бе, токс деген ағасын тілінде қазір. Құндылық не? Отбасы, қазақтың отбасы тәрбиесіндегі әкенің рөлін ашу болып табылады. Залды көріп отырсыздар, ыңғай әкелер жиналған. Біртүрлі қызық біздер үшін, үйреншіксіз, бірақ бұл мектептің үлкен жетістігі осыншама әкені бір жерге жинап алып, оларға бала тәрбиесі жөнінде пікір алмасуға, оларды шақыру. Қазір жерде мысалы көрсетілген спикерлер сөйлейді. Ол Q-Talks-тың өзінің белгілі уақыты бар, шектелген. Ол жерде 5 сағат сөйлеуге болмайды. Әрбір өзінің отбасындағы құндылыққа қалай қол жеткізудің жолдарын айтады. Q-Talks бұл еркін түрде өтетін формат. Әр адам өз тәжірибесінен ой бөліседі. Бұл әкелер жобасы Абай атындағы гимназияда 2-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып жатыр. Негізінде баланың сабақ көрсеткіші өмірдегі жақсы болуы оның ішкі жан дүниесі реттелгеннен басталады. Ішкі жан дүниесін реттеу ағылшын тілінде well-being деген термин бар. Ішкі жан дүниесін реттей алу үшін бізде көбінесе фокус академиялық жетістіктен бірінші тәрбиесіне түсу керек. Баяғы әл-фараби атамыз айтқан сөз бар ғой, тәрбиесі берілген білім адамзаттың тас шығы демекші. Ең бірінші мақсат сол баланың тәрбиесін беру. И тәрбиелі бала и так сабағын жақсы оқи бастады. Енді біздің жобаның мақсаты не десеңіз, осы құндылықтарды сабақ барысында сабақтан тыс шараларға ата-аналармен бірге жұмыс істегенде мектепке қатысты барлық адамдарға ендіру. Іс-шарада әкенің бала өмірінде алатын орны төңірегінде ойлар ортаға салынды. Сондай-ақ қатысушы әкелер әке тұлғасына тән қасиеттері мен отбасы құндылықтары турасында ұсыныстармен бөлісті. Әрбір әке бауыр еті баласының қоғамдағы өз орнын қателеспей табуына ықпал ету жайлы ұл бала еңбекқор, намысты, ер әділ патриот болу керектігі туралы пікірлерін ортаға салды. Қазіргі таңда ауысып кетті ғой. Біз ненің маңызды, ненің маңызсыз екенін аражігін ажырата алмай қалдық. Сол себепті жаңағы қоғамдағы түрлі-түрлі қиындықтар туындап жатыр. Соны енді ауруды емдемес бұрын бірінші оның қайдан шығып жатқанын анықтап алу керек қой. Содан кейін барып емдейді, яғни диагнозын қою керек. Тура сол сияқты біздің қоғамдағы қиындықтардың түбінде не жатыр. Соны әңгімелесу арқылы, еркін форматта сырласып отыру арқылы анықтау. Ал енді бүгінгі шарада негізгі мақсат әкелерге ден қойып жатырмыз. Жиынға облыстық білім басқармасы мен білім бөлімінің басшылары, модернизация 23 мектептерінің директорлары және әкелер кеңесі мүшелері қатысты. Кездесуде әкелер балаларының лайықты азамат болып өсіп, ұлт болашағы жарқын болу үшін ұрпақ тәрбиесіне бүгіннен ерекше көңіл бөлу керек екенін баса айтты. Еркен Ажымашева, Айнар Амангелді, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Саналы жаратылыс қол жеткізген ұлы игіліктердің бірі білім қазынасы. Адамды адам еткен кітап, адамзат еткен кітапхана. Гугл атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында сирек жәдігерлер сақталған. 5 ғасыр бұрын жарық көрген көне мұқабасы доңыз терісінен жасалған ерекше басылымдар жайлы тілші бейнематериалында. Кітап әлемі қызық әрі құпияға толы.
Оның авторы да, жанры да әр алуан. Гоголь атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында қаз қалпында сақталған ең көне, ең кіші миниатюралық, ең үлкен фолиант баспалары жайлы білесіз бе? Ең көне әрі ерекше кітаптардың бірі 1790 жылы жарық көрген «Ведение в географию» кітабы. Славян тілінде жазылған туындының мұқабасы доңыз терісімен қапталыпты. Көлем жағынан үлкен, қалың басылым фолиант деп аталады. Дәл осындай форматта 1914 жылы Қазақстанның тарихы, мәдениеті мен этнография мәселелеріне арналған «Азиатская Россия» энциклопедиясы жарық көрген. Аталмыш қорда көлемі жағынан ең кіші сувенир кітаптар да бар. Миниатюралық кітаптар дегеніміздің ішіндегі ең көлемі жағынан кішкентай кітап бұл осы Қазақстан фотоальбомы 1976 жылы Алматы қаласында басылған. Көлемі жағынан бұл 40-50-ті құрайды. Сирек және құнды кітаптар қорында 2000-ға жуық басылым бар. Бұл туындылар оқырман үшін ерекше маңызға ие. Қордағы кітаптардың көбісі қашан қалай келгені белгісіз. Ал 2017 жылы латын қарпінде кітап сыйла атты акция нәтижесінде қорға оқырмандар тарапынан бірнеше кітап сыйға тартылды. Көркем әдебиеттер топтамасы арасында дауылпаз ақын Қасым Аманжоловтың көз тірісінде жарық көрген шығармалар да сақталған. Жалпы бұндағы басылымдар фолиант, факсимильді, репринтті және миниатюралық деп бөлінеді. Ал енді қорымыздың ең көне кітабы болып табылатын ол біздің 15-ші ғасырдың соңында жарық көрген Абдурахман Әл-Джамидің араб грамматикасы деген қолжазбасы. Кітапхана қызметкерлерінің айтуынша, бұл кітаптарды ұзақ жылдар бойы оқырман назарына ұсыну үшін ерекше күтімді қажет етеді. Басылымдар арнайы жеке бөлмеде қалыпты температурада сақталады. Айым ғалым қызы Досжан Төлеутай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Мемлекеттік тілдің мәртебесін өсіріп, қолданыс аясын кеңейту мақсатында өңіріміздегі мемлекеттік мекемелер меморандумға қол қойды. Тілдерді оқыту орталығы мен әскери бөлімше енді бірлесіп жұмыс жасамақ. Қазіргі таңда мемлекеттік тіл білім мен ғылымның тіліне айналды. Сондықтан қарулы күштің қазақ тілінде сөйлеуі заңды құбылыс. Аталмыш тақырыпта жалау тұтқан 54-51 әскери бөлімі тіл мамандарымен кездесті. Мақсаты мемлекеттік тілді насихаттау және оның қолдану аясын кеңейту, әскери қызметшілерді қазақстандық патриотизм рухында тәрбиелеу. Ата бабаларымыздың көзайымына айналған ананың сүтімен берген ана тіліміздің қасиетін жоғалтпай, оны болашақ ұрпаққа насихаттау біздің қолымызда және біздің міндетіміз. Бүгін сәрсенбінің сәтінде Қарағанды облысының тілдерді дамыту жөніндегі басқарма жанындағы ресурстық тіл орталығы коммуникалдық мемлекеттік мекемесі өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойдық. Енді алдағы уақытта көптеген іс-шараларды бірге атқаратынымызға сенімдемін. Ойым өңіріміздің аумағында тіл саясаты саласында мемлекеттік басқарма функцияларын жүзеге асыратын Қазақстан Республикасы мемлекеттік органы болып табылады. Осыған дейін мекеме әскери бөлімшелермен тығыз жұмыс жасаған. Енді осы меморандум аясында алдағы уақытта, алдағы ақпан айынан бастап, біріккен шараларды қолға алмақпыз. Ең бірінші кезекте біздің мекеме өзі облыс көлемінде мемлекеттік тіл саясатын жүргізетіндіктен өз ұлт өкілдері арасында бір кездесу ұйымдастырамыз. Содан кейін латын графикасына қатысты түсіндіру, насихаттау жұмыстарын жүргіземіз. Сондай-ақ осы былтырғы жылдан бастап тіл мәдениетін арттыру бағытында тренингтерді қолға алдық. Сондай тренингтерді әскери бөлімдегі офицерлер үшін ұйымдастырмақшымыз. Бір жарым ай ішінде қазақ тілін үйреніп алған Елена Саможайнова күнделікті өмірде қазақша сөйлейді. Ол тілді меңгеруге қызыққанын жасырмады. Мен қазір тілдері оқыту орталығында қазақ тілін үйреніп жүрмін. Өйткені қазақ жерінде туып өскендіктен Қазақстанда тұратын барлық ұлт өкілдері ол тілді білуі керек деп ойлаймын. Қазіргі кезде мен қазақша жақсы түсінемін, оқып жаза аламын. Әскери бөлімде дәріс әртүрлі форматта өтеді. Сабақ барысында қазақ тілін оқыту мен үйретуге арналған мобильді қосымшалар мен сайттар бар. Сонымен қатар талапкерлер аудио және бейне материалдарды бірнеше мәрте қайталап көру арқылы жаттыға алады, дейді мамандар. Ақбота Қаскенова, Айнар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуыңызға болады. Бірінші Қарағанды телеарнасы қосулы болсын.